қайырлы күн, қалайсыздар? Сіздермен бірге осындай панаманы тігіп үйренетін боламыз. Сізге үшін лекалысы қажет болады. Ал лекалыны осындай көне панаманы осы тіпті кетіп төртке бүктеп, соны қағазға бастырып арқылы жасап алуға болады. Осы методты қолдансаңыз болады. Дәл осыны бастырып алып, үш бөлшегінің лекалысын дайындап алсаңыз болады. Немесе біздің каналда дайын лекалылар бар, әртүрлі өлшемдегі сол лекалыларды жүктеп алып, шығарып алсаңыз болады. Және де өзіңізге осындай лекалылар дайындап алыңыз. Бұл панамканың бөлшектері мүтібе бөлігі, жан бөлігі және де палясы. Осындай үш түрлі бөлшектен тұрады. Но әрине төрттен бір бөлігі бүктемесі ретінде жасалған. Бұны толыққанды пішсеңіз, сізде толық панаманың бөлшектері шығады. Яғни түсініктірек болу үшін былай көрсетейін. Панаманы осылай бастырып аласыз. Дәл осылай. Мінекей енді айтқанындай, біздің лекалыларымыз дайын. Лекалымыздың мына бөлігі біздің баламыздың басының өлшемінің төртке бөлгендегі бөлшегі осы жер шығу керек. Осыны бастырып аламыз бізге қажетті матадан. Бізде екі түрлі варианты бар. Бір қабатты етіп пішу, немесе екі қабатты етіп пішу. Мен сол үшінде осында екі түрлі матаны комбинация жасаймын. Но ішкі бөлігі болады, но сыртқы бөлігі болады. Және де оны двухсторонний етіп тігеміз. Киіміне сәйкес етіп, екі жағын екі түрлі етіп киюге болатындай мүмкіндік болу үшін. Бұны кез келген однотонный матадан да тіксеңіз болады. Мінекей, көріп тұрғаныңыздай біздің панамкамыздың үстіңгі бөлігі, ортаңғы бөлігі және де төменгі бөлігі палясы. Палясының айта кететін зат, менде мынау джинса матасы болғандықтан бұл жерін мен клейлеген жоқпын. Соның астарын клейледім, яғни фрезелиндадым. Бұл міндетті түрде фрезелинді қажет болады, себебі бұл жері сәл плотныйла болу керек, ал менде астар матам жұмсақ болғандықтан именно осы бөлшегін мен фрезелиндап алдым. Болды, ары қарай кеттік. Ең алғашқы бізге жасап керек зат, ол палясын бір-біріне қосып алу керек болады. Мінекей жантігістерін қостым, енді бұл жантігістерін міндетті түрде ашып үтіктеу керек болады. Міне осылай ашып үтіктейміз. Тігістерін ашып үтіктеу керек. Енді панамкамыздың жанына жерін тіктік қой, үтіктеп алдық. Рендет керек болады. Ол үшін біз оны төртке бүктеп, төртке бүктейміз де центрін табамыз. Яғни сен әтсечка болса, оған біріктіреміз. Ол үшін әден тоже солай жасаймыз. Центрі және де тағы да бүктеп, енді біріктіреміз. Оң жағын қоямыз. Тігіске череп аламызды. Осыны айналдырып тігіп шығамыз. Мінекей тігіп шықтық. Дөңгелетіп екінші бөлігінде дәл солай тігеміз. Және де мына жерде барлығын нәтижеге жасап шығамыз. Яғни мына тігіске жеткізбей осылай қиып шығамыз. Бұл айналдырған кезде өте әдемі айналуына себепші болады. Бірақ та тігіске дейін, яғни жеткізбей, сәл жеткізбей жасайсыз, себебі тігісті зақымдасаңыз, сол жер кейін сөгіліп кетуі мүмкін. Мына дайын панамкамыздың төбесі, яғни неге аударғанда осылай болады. Және де бұл тек жалғыз бұл емес, екінші жағын дәл солай жасадық біз.
яғни ішкі бөлігін екі бөлігіде тігіліп тұр. Бұларды кейін қосамыз. Оған дейін енді манағы полясы тігілді ғой, сол полясын бір-біріне беттестіріп, неке оң жағын оң жағына беттестіріп, менде астар бөлігі фрезеленді алды, соны беттестіріп тігіп алдық. Бұның төменгі бөлігін тігіп шықтым. Осылай жәнде тағы да насечка жасау керек. Бұл жерге де осылай тіліп шықтық, неке барлығы тілінді. Енді қараңыз, дәл осыны біз аударып шығамыз. Содан кейін наны былай алып үтіктейміз. Жақсылап үтіктеп формасын келтіреміз. Бізде полямыз дайын болады. Алдымен ашып үтіктейміз. Кейін наны ашылғаннан кейін деп жауап үтіктейміз. Неке, панамкының полясы өте әдемі шығып жатыр. Үтіктеу керек әдемілеп. Негізі тіккен бұйымның жақсы сапалы болып шығуы сіздің жақсылап үтіктегеніңізге прям байланысты болады. Содан много чего зависит үтіктегеннен. Сондықтан да үтіктеу процесіне аса жіті көңіл бөліңіздер. Бұл процесті жібермеңіздер. Жақсылап тұрып үтіктеуге тырысыңыздар. Полясын үтіктейміз дайындап. Енді қараңыз. Полясы жақсы, прям жақсы формасын ұстап тұр. Енді осы жерге бізге поляға әдемілеп тігіп шығу керек болады. Мына лишнийін қиып тастап, бізде излишек шығып тұр, соны түйреп қиып тастаймыз. Неке, полямыз дайын. Енді бізге тігу керек болады. Мына үстіңгі бөлікке қосу керек болады. Қараңыз, бізде қандай тігіс бар? Артқы тігіс бар. Және де поляның өзінің жан тігістері бар. Жан тігістері бар. Маған центрін табу керек. Жан тігістерін бір-біріне беттестіріп. Жан тігістерін бір-біріне беттестіріп. Маған табу керек мына центрлерін. Артқы алдымен артына. Айтқанымдай, әр қашан түккен кезде центрлерін тауып тігеміз. Одан кейін, мінекі, артқы жағы белгілі. Осылай бүктеп, алдын насечка жасаймыз. Және де жанына насечка жасаймыз қазір. Мінекі. Енді жанына насечка жасаймыз. Осыны тапқаннан кейін. Артқы жағын артына келтіріп, түйреміз бұлай. Алдыңғы жағын алдын алып келіп түйреміз, яғни төрт жағына түйреп алып, одан кейін 1 сантиметр етіп қосып шығамыз.
Мінекі барлығын айналдырып тіп шықтым. Енді қараңыздар, панамкамыз почти дайын болды. Мінекі тік өлі. Енді үшкі жағын қондыру керек маған. Мына бөлшегі бізде дайын болды. Енді мына екінші бөлшегіміз бар ғой, тігілген. Осы бөлшегіміздің. Мінекі енді панамкамызды тіктік. Енді тек қана үшкі бөлігін тігу ғана қалды. Ол үшін ішкі бөлігінде дайындап алдық, дәл осылай етіп, енді бұны қондыру керек болады. Қондыру үшін біз былай жасаймыз. Міне артқы тігісін алып келіп, мына жерге оң жағын беттестіреміз. Міне артқы тігіске череп аламыз. Және де осыны қаптап айналдырып тігіп шығамыз. Яғни мынаның ішіне кіргізіп тігіп шығамыз, айналдырып осылай. Алып келіп тігемізде где-то 10 сантиметрдей жеткізбей қалдырып қоямыз тікпей. Айналдырып алып келген кезде бізге қапталады да, мына жерге келген кезде где-то мындай жерді тікпей тастаймыз. Яғни бізге айналдыруға орын қалу керек. Оған дейін мынаның бәрін айналдырып тігіп шығу керек болады. Қараңыз, мінекі айналдырып тігіп шықтым. Менде тігілмеген кішкене ғана орын қалды. Мінекі мына жерді қалдырдым. Барлығын айналдырып тігіп шықтым. Енді осы жерден аккуратно жаңағы барлығын алып шығамыз. Яғни оң қаратып айналдырамыз. Мінекі оң қаратып айналдырып шықтық. Панамкамыз не қапталды, дуықтары не болды. Яғни оның екі жағында кие беруге болады деген сөз. Бірақ та мына ішкі жағы көріп тұрғаныңыздай түсіп кете беруі мүмкін. Сондықтан да мына тігісімізді тігіп тастамай тұрып, ішкі жағына кіріп мындай жерден түйреп қоямыз. Көріп тұрғаныңыздай мінекей мына жерден артқы тігіс пен артқы тігістің бойынан бір-біріне алып келіп тігісін ішкі жақтан іліп қойсақ болады. Осыны іліп қойсақ бұл түсіп кете бермейтін болады. Осы жерден тігіп жүреміз. Және де тағы да қосымша мына жерлерден тігіп жүруге болады. Көріп тұрғаныңыздай мына жерден тігіп жүруге болады. Мына тігісті бойлап мынаны тігіп шығуға болады. Бекітеміз яғни. Енді қараңыз, осы жерден кіріп, мына жерден бекіттік. Мінекей мына тігісін тігісіне бекіттік. Екі жақтың тігісін бір-біріне бекітіп қойдық. Мінекей сол кезде мына жері уже түсіп кетпейтін болады. Мінекей аккуратно бір-біріне бекітілді. Енді мына жерді тігу керек. Былай қарай аккуратно тігіп шығамыз. Осылай етіп осы жерді тігу керек болады. Бұны көктеу тігісімен тігуге, немесе осы жерден тігіс жүргізіп тігіп шығуға болады. Алдымен түйреп аламыз. Мінекі осыны айналдырып, енді осы жерден бізге тігіс жүргізу керек. Екі жағына да, енді былай қаратқанда да осылай да келуге болады. Мінекі енді осы тігісті жүргізіп шығамыз. Сонымен біздің панамкамыз дайын. Екі жағы да таптаза тігістері. Қарап шығыңыз. Мінекі мынау бізде 0-1 тігіс түсірілді. Мына жағы да дәл солай. Енді кесе болады біз қазір. Біздің панамканың екі түрін тігіп үйрендік. Бұл астарлы панамка және де астарсыз. Және де үш түрлі өңдеуі бар панамканы үйрендіңіздер. Осымен тағы да жүздескенше. Панамкамыз дайын болды. Өте әдемі болып шықты. Және де екінші жағында кеуге болады. Двухсторонний болғандықтан екі жағында кеуге жарайды. Мінекей өте әдемі болып шықты. Пайдалы болсын, сіздермен бірге болған керім қолөнер. Істеріңіз берекелі болсын.